Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Видео кішкене болмай кетті, ренжімеңіздер. Сондай бір шаруалар шығып кетті. Мен мына жерде мынау инкубаторда қолданыс етілгенде влажность регулировка жасаймай кеттім. Влажность түсіп кете берді. Бір мәселесін шеше алмай қойдым. Сонымен мындай пеш бар тұғын. Кәдімгі бұрындар үйде жылытатын қой. Осы пешті қосып, жаңағы температурный датчикпенен алдына суды қойып қойым. Жаңағы влажностьтың келді орнына. Міне, мені құтқарған осы. Бірақ енді чересчур колхозный вариант болып кетті. Не болып кетті сондай. Біріншіден бір көйіп кетті ма ішінде ше. Бірақ енді эксперимент түрде енді жүріп жатыр енді. Негізі блиц норма 72-лік жаңағы инкубатор ала салған дұрыс екен. Барлығы соны мақтап жатыр негізі. Автоматика бәрі дұрыс. Саласын жұмыртқаны болып та шығатын кезде құратыла қарайсың. Басты ауыртпайсың. Инкубатор бойынша осы. Влажность бойынша осы проблеманы жеңдім енді қолдан келгенше. Былай суды қойып қойдым, көмектеспеді. Баста ұстап тұрған, что-то кейін білмедім, неғып түсіп кете берген. Сосын мынаны қосып қойдым осылай. Мына жақта тағы біреу отыр. Міне инкубатор туралы айтқым келген осы ағайын. Қазір ауыз көп жасаймын. Уже жасап көрдім. Ішінде бір үшеуі ғана подозрительный болып тұр. Қалған жұмыртқалар нормальный. Қазір онда видеосын осы жаңағы видеоның артына қоям. Сұрақтар болса комментарийға жазып қойыңыздар. Видеоны лайк басып, подписаться деп қоңыраушаны басып қойыңыздар. Жұмыртқа бойынша осы. Құдай қаласа Россияда жұмыртқадан звондады. Бір партия кетіп барады екен осы Шымкентке қарай. Соның ішіне артық болса жартысын салып жіберем дедім менің өзімнің кучинкаларымнан. Енді оны жақындағын айтам деді. 14-15 күні айтам деді. Сол кезде болып жатса салып жіберем жартысын деді. Мен келісе кеттім. Міне қазір аваз жасаймын ағайын. Сосын құдай қаласа көресіздер.